Сәлеметсіз бе, болашақ магистрант. Біз бүгін информатика магистратура тестінде көп келетін сұрақтардың бірін, яғни көп келетін тақырыптардың бірін қарастыратын боламыз. Бұл жерде бізде Python программа тіліндегі айнымалылар және деректер түрлері. Есім Ернұр Сәкенұлы, информатика пәні мұғалімі. Кеттік. Айнымалы бұл бізде деректерді сақтау үшін қолданылатын орын. Яғни айнымалы бұл компьютер жадында белгілі бір мәнді сақтайтын контейнер сияқты. Яғни Pythonда біз айнымалыны былай анықтайды екенбіз. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай бізде age, name, height дегендер бізде айнымалылар түрлері. Енді age бізде бүтін сан, integer, ары қарай бізде name бізде string, ал height бізде ондық сан болып есептеледі. Ары қарай бізде Pythonда ең көп қолданылатын 4 негізгі деректер түрі бар. Яғни бірінші бізде бұл бүтін сандар, яғни бүтін сандар бізде integer. Бұл жерде бізде 25, 35, 45 деген сияқты нақты сандар белгіленеді екен. Ары қарай бізде ондық сандар float, яғни float түріне жатады. Бұл бізде 1,75, 2,64 деген сияқты сандар жатады. Ары қарай бізде мәтін бұл string, яғни адам аттары, басқа да жер атаулары осы name, яғни string деректер түріне жатады. Ары қарай бізде логикалық мәндер бұл операциясы, яғни true және false, true false. Сондай мәндерді анықтайды екенбіз. Енді осы жерде мән беріп кететін нәрсе true және false дегеніміз логикалық мәндер, яғни boolean логикалық мәндеріне жатады. Оларды шарттарда қолданады екенбіз. Ары қарай бізде практикалық тапсырма бірінші, яғни практикалық тапсырма арқылы сіздерге тақырыпты толық түсіндіретін боламын. Енді бұл жерде біз жалпы осындай сұрақ талдайтын боламыз, және де осыны біз онлайн компиляторда орындайтын боламыз. Кеттік. Яғни мына жерде код берілген, бізде name тең Ali және age тең 25, height және 1,175. Енді print арқылы біз мына жерге өзіміз мәтіндерді енгізіп аламыз. Яғни бұл жерде программа бізге осылай жазып беретіндей шығару үшін біз алдын ала осындай менің атым және менің жасым, менің бойым деген сияқты сөздерді шығарамыз. Яғни print естеріңізде болса, print бұл бізде осындай сөздерді шығару үшін және де мәндерді шығару үшін қарастырылған. Енді мына жерде name'ді біз мына жақтан аламыз. Name тең бізде Ali деген сөзге тең. Ары қарай бізде менің жасым өтір, age деген айнымалыны алуымыз керек. Age бізде 25-ке тең. Ары қарай менің бойым, height бізде бұл 1,175 метрға тең. Яғни метр деген сөзді осындай тырнақшаға алып қосатын боламыз. Ары қарай бізде екінші практикалық тапсырма. Енді осыны басып тексеретін боламыз. Ары қарай бізде age тең 25, print алғашқы жасым, age айнымалысын жазамыз. Ары қарай age тең 26, жаңа мән беретін боламыз. Print арқылы біз жаңа жасымызды шығаратын боламыз. Яғни 26 деген сөз шықты. Осылай біз Pythonда программалық тәсілдерді орындайды екенбіз. Жалпы қорытындылайтын болсақ, біз Pythonдағы айнымалылар мен негізгі деректер түрлерін қарастырдық. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар, және келесі сабақта Pythonның басқа да қызықты мүмкіндіктерін үйренеміз. Келесі сабақтарда сіздермен есептер талдаймыз, басқа да магистратура есептерінің нұсқасын талдайтын боламыз. Ол үшін толық білу үшін бізге курсқа толық доступ алуларыңыз керек. Толық доступ алу үшін бізде 8 осындай номер берілген. Осы жерде осы номерге жазсаңыздар, немесе Telegram арнамызға тіркеліп, Telegram арқылы жазсаңыздар болады. Ары қарай сіздерге курсқа толық доступ беретін боламын. Жақсы, сіздерге сәттілік, сау болыңыздар.